Бұндай да болады екен. Жапонияда ер адамдардың жалақысы тікелей әйелдерінің шотына түседі дейді. Зерттеу көрсеткендей, қалада тұратын әйелдердің 97%, ауылда тұратын әйелдердің 66% жұбайының тапқан табысын басқарады дейді. Бұл дерек рас па? Тексеріп көрелік. Ақшаң болса қалтаңда, қалтаңда да қалтаңда. Тақырыпты тарқатпас бұрын каналға жазыл және лайк бас. Осылай біздің видеомызды басқа да көрермендерге таныстыруға атсалыс. Жақында медиаларда Жапониядағы ер азаматтардың көбісі жалақысын әйелдеріне береді деген ақпараты шындыққа жақын. 2012 жылы BBC бірнеше жапон оқиғасын жазған. Олар табысының көп бөлігін әйеліне беріп, өзіне аз сома қалдыратындығын айтқан. Мақала негізі ретінде Soft Brian Field компаниясының зерттеуін алған. Зерттеу қорытындысы бойынша жапон отбасыларының 74% осы қағидатты ұстанады екен. 2023 жылы Германия мен Жапония ғалымдары бұл феноменді зерттеп көрді. Олардың пікірінше Жапониядағы отбасы қаржысын көбінесе әйелдер басқарады. Сондықтан 1970 жылдары қалада тұратын әйелдің 97%, ауылда тұратын әйелдердің 66% жұбайының тапқан табысын басқарады. Осылайша күйеуіне жеке шығын үшін аз ғана бөлігін қалдырады. Мұны Жапонияда окузукай деп атайды. Жоғарыда 1970 жылдардағы деректі келтірген едік, ал 2019 жылы бұл дерек төмендегенімен жапондардың 50% осы әдіспен өмір сүру ыңғайлы дейді. The Japan Times журналистері 2011 жылғы мақаласында да бұл туралы тарқатып жазды. Мақаладағы ақпарат бойынша Жапонияның азаматтық кодексі ерлі-зайыптыларға ортақ банк картасын ұстануға рұқсат етпейді. Сол себепті де табыс көзі жоқ үй шаруасындағы әйелдер ақшаны күйеуінің картасынан алуға мәжбүр. Оның үстіне қоғамда күйеуі ақша тапса, ақша соныкі деген пікір қалыптасқан. Егер мақаладағы басқа да ақпараттармен толығырақ танысқыңыз келсе, сипаттамада көрсетілген сілтемеге өтіп оқи аласыз. Шынайы және тексерілген деректі бізден оқы. Ақшаң болса қалтаңда, қалтаңда да қалтаңда.